Менің ісімім Әли Ермәмет. Мен Шарқы Түркістанның ұқылы шәрді. Азым Норвегия тұрғатымы. Бұл болса, мен екі Қытай өкімет тәріпінің дәген кімлік қарттам. Мен бүгін апам Алия Ибрахим тоғырлық қуақ қоймақшы. Менің апам Алия Ибрахим. Апам бір тежаретші. Апам Қазықстан, Қырғызстан, Пакистан, Сауди Арабистанғыча қадар шүйелі тежарет қыған. Апам ұн ақыр кеттім 2016 жылы, 12 жайынынке ақыры біз білен көрішкілі Түркияға келді. Біз мұн өргердің Түркияға бадық. Біз үйеді тәхминен 15 күндек білі болдық. Шынан екен апам вәтенге қайтты. Қайтып, қайтқан екелді біз оның үздерікіні аламадық. Вә ұрықтық қаладың шу вақытта сүрішті қағылымызда апамны Қытайныңке аталмыш тәрбейлеш мәркізге еліп кеткелілікін ұқтық. Вә шынан екен ұрықтық қаларымыз білен болған алақымыз үзілді. Тазырғыча апамның қайарда қандақ қалатты өлік мұн, тірік мұн, ешқандақ қәуіріміз жоқ. Алақыдар орылланың ке апамның ке үздерікіні қылып берішіне өтінімі.